Bugün nömürü 50-nji mekemede baspasöz туру өттүм. Шара мекеме кіреберісінен басталды. Мұнда әрбір кірген шыққан жан тексеріледі. Бірінші болып әрбір келуші қалтасындағы заттардың бірін қалдырмай, арнай тартпаға салады. Сөмке болған жағдайда мұндағы мамандар оны да тексереді. Азаматтар мекеме ережесімен танысады. Соңында рентген құрылғысы келген жанды бастан-аяқ сканерден өткізеді. Вещи свои, сотовый телефон, драгоценности, ключи. Артык заттар мына монитордан көрсөтүлөт. Сөмкөлөргө арналган сканерлер де бар. Кызматкерлеримизде кирип чыккан сайын бет бенесин таануу курулгусунда тиркөөдөн өтөт. Тулга жайлы маалыматтар компьютерге чыгат. Сол жерден ал бене тиркөө курулгусун алат. Жабдык мекемеден чыкканча дейин жанып турат. Чыккан кезде гана жабдык чечилет. Жалпы мекемеде коопсуздук биринчи орунда. Мында кирүүгө ниетти жан бундан бөлөк тагы бир текшерүүдөн өтөт. Өзгүн санда отырған әкімшілік қызметкер кірген жанның құжаттарын тіркейді. Мекеме басшылығы қол қойған рұқсат қағазын тексереді. Барлығы дұрыс болса ғана аумаққа бет аласыз. Кіреберісте көзге қатар тұрған бірнеше биік дуал оттай басылады. Айналаның барлығы да тікенек сыммен қоршалған. Мұндағы жазасын өтеушілер қызметкерлердің бақылауында ғана болмаса, өздігінше аумақта емін-еркін жүре алмайды. Қазір олардың барлығы да еңбек етіп жатыр. Жалпы қазір мұнда 200-ден астам нәзік жанды жазасын өтеуде. Оның 185-і жұмыспен қамтылған. Здесь индивидуальный предприниматель Щеголев, который трудоустроил 96 осужденных. Мекемемізде жеке кәсіпкер 96 адамды жұмыспен қамтыды. Олар тігін цехында жұмыс істейді. Сотталғандар плащ, арнайы қызметтік киім мен көйлек тігеді. Қуыршақ жасайтындар да бар. Одан бөлек асханада аспаздық қызметте де бірнеше кісі жүр. Жылы жайымызда да қыз келіншектер іске араластырылған. Жұмыс уақыты таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін. Темір торда жүрсе де тер төгіп жүрген нәзік жандыларға мұнда жалақы төленеді. Жалақысы 50 мыңнан 80 мыңға дейін 50%-ын сот өндірісіне жіберіледі. Қалған өздері мекемеде магазин бар, сонда алғаш қажетті ұйымдарды алады. Жалақысынан 50%-ның арнайы оларға соттағанда ашылған есеп шотына жіберіледі. Ол шоттан соттағандар өздерінің туысқандарына, балаларына аударуға мүмкін. Алеся Шовкумут тапқанының тең жартысын қызына жібереді. Нәзік жандының мұнда келгеніне 6 жылға жуықтапты. Мұндағы колледжде шаштараз тігінші мамандығына оқуға болады. Мен соңғысын таңдадым. Жасалған жағдайға көңілім толады. Жалақысы жақсы. Тең жартысын колледжде оқитын қызыма жіберіп тұрам. Жаза басып келгенімде ол небәрі 11 жаста еді. Қазір абақтыда болсам да барынша көмектесуге тырысам. Еркіндікке шыққаннан кейін осы мамандық бойынша жұмыс іздеймін. Кейін асхана жұмысымен де таныстық. Жоғарыда айтқанымыздай мұнда да жазасын өтеушілер еңбек етеді. Олардың жұмыстарын тәжірибелі аспаз қадағалайды. У нас на завтрак была каша манная. 10 грамм туда добавляем масла, 20 грамм масла это идет у нас уже на бутерброд и лимон, и чай 250 грамм сахара. Арайлы Мамаеваның мұнда жүргеніне 3 жыл болыпты. Нәзік жанды мекеменің қоғамдық жұмыстарына белсенді түрде араласады. Одан бөлек көркемдік шеберханаға жауапты. Онда әрбір сотталушы қолдан келген өнерін ортаға салады. Концерттік шаралар болған кезде концертке костюмдер тігеміз, реквизиттер жасаймыз. Одан басқа жаңағы бос кезімде мен өзім тағы жауапты осында радио бар. Мекеменің ішінде өз жеке жүретін сол жерде интернеттен әкімшілік арқылы жаңадан шыққан ақпараттарды алып телевизорден бәрін көрсете бермейді ғой мысалы интернеттен жаңа ақпараттарды алып Илон Маск болсын Билл Гейтс болсын қандай жаңалықтар болып жатыр соларды алып радио арқылы айтамыз жаңағы қылмыстық атқару жүйесінде қандай жаңалықтар болып жатыр сол жаңалықтарды айтып музыка қойып туған күндерімен құттықтау жаңағы біреулер босап жатса оларды құттықтау соны жасап жатамыз. Жалпы қазір мекемеде жазасын өтеп жатқандардың орташа жасы 40-та. Бірақ мекеме басшылығының айтуынша жыл өткен сайын жаза басқандар арасында жас қыз келіншектер көбейіп барады. Алдияр Айтбаев, Александр Янсын, МТРК.